Кешірім, құрметті қазақстандықтар. Мен бүгін осы тікелей эфирімде тағы сайлау туралы айтатын боламын. Әрине, осы сайлауға біздің қазір еліміздің және өзіміздің бүкіл халықтың тағдыры байланғаннан кейін бұл әңгіме сайлау өтіп аяқталғанша тоқтауы мүмкін емес. Сондықтан да мен сіздерге осы жайында біраз айтатын боламын. Қазір осы мен көп мынау желілерде байқап отырмын, көп жерлерде жаңағы елімізге атты белгілі ағаларымыз екі-үшті оймен жүр. Біресе ол кісілер айтады, сайлау байкот дейді. Арасында айтады, сайлау учаскелеріне барып дейді, бюллетен алып, соны жарамсыз ету дейді. Сонда қалай, сонда бұл кісілерге айтқым келеді, сіздер бір жағына шығыңыздар. Байкот немесе сайлауға қатысу деп ашығын айту керек. Сіздер бюллетенді барып алып, оны жарамсыз етіп, суретке түсіріп ал деген сөз, сіз сайлауға қатысы деп отырсыз қой адамдарды. А бір сөздеріңіз айтасыздар, сайлау байкот дейсіздер. Осы сөздеріңіздер сіздер халықты адастырып отырсыздар. Сонда сіздер екі ұшты ойын ойнап отырсыздар. Қазір мынау картаға отанның елдің тағдыры тігіліп тұрған өте қиын кезде екі ұшты ойын ойнап тайғанақтау, ол мен айтатын сатқындыққа жатады. Шынында жан ашитын болса, елдің келешегі сізді ойландыратын болса, сіздерді бір жағынан шығу керек, байкот ашық айту керек, немесе сайлауға барыңдар деп ашық айту керек. Басқа сөздің керек жоқ, сөздің көбейтудің керек жоқ, халықты адастырудың керек жоқ. Қазір халықтың ашу ұзасы келген соншалықты мына 30 жылда көшеге шығып кетуге сәл отыр өзде, мынау ашу ұза, мынау 30 жылдан бері мынау билік ешқандай халықты адам екен демей, мындай ортақ көпір болмады, оны байланыстыратын мына депутаттар жоқ, бізде зиялы қауым болмады. Қазір соңғы қадам халықтың өзінің. Байкотта өткенде де мынау Астанада болған құрылтайды да өздерін ашық, ешкімге сөз бермей байкот екенін білдірді. Соның өзі үлкен нәрсені білдіреді. Сол кезде көбісі байкотты қалады. Жаңағы ағаларымыз айтады, екі-үшті ойын ойнап жатыр. Мен түсінбей жатырмын. Сіздерге байкот керек па, әлде сайлау учаскесі керек па? Сайлау учаскесіне барайық дейді. Сөйтіп бланка алыңыздар дейді. Оны жарамсыз етейік, сызып тастайық, оны сотовый телефонға түсіріңіздер, сосын ол орнаға салынады, оны салғаннан кейін шығады дейді. Сіздерге оны кім санатып қояды? Сайлау өту бір бөлекте, оны сайлайтын, санайтын адамдар бір бөлек болады. Мәселе сайлаудың өтуінде емес, оның саналуында. Сіздерді ол мынау ящик ашылған кезде, пломбасы бұзылғанда сіздерді жақындатпайды да оның қасында. Қашан көрдіңіздер Назарбаевтың мынау бандиттік режимінде сіздерді сайлау учаскелерінде ящик ашылған кезде қас басында тұрып бақылатқаны? Ондай болған емес, болмайды да, әрде болмайды да бұл режимде. Өзімізді өзіміз алдап не істейміз, не қыламыз? Мышық пен тышқанның ойын ойнап, одан да конкретно айту керек, сіздерді ешкім кінәлайын деп отқан жоқ. Сайлау десең, сайлау айтыңыз, сіздерді ешкім кінәламайды, әркім өзінің таңдауы бар. Немесе байкот деңіз, әркімнің өзінің таңдауы бар. Не керегі бар, екі-үшті айтып отырасыздар. Байкот дейсіздерді учаскеге барайық, сол жерде не қылайық. Сіз учаскеге апардыңыз, бюллетенді алдырдыңыз, демек сіз сол адамдарды сайлауға кіргіздіңіз деген сөз. Сіз қатыстырдыңыз ол адамдарды сол сайлауға. Кіргізіп, бюллетеннің алғанның өзі уже қатысты деп есептелді. Мейлі сызып тастаңыз, сіз оны жарамсыз деп тастаңыз, қатыстыңыз. Факт что қатысты. Ал енді тағы да көп нәрселер айтылып жатыр қазір.
мысалы билік қарап отырсаңыздар, өзінің ең соңғы мынау қазір көп ағаларымыз айтып жатыр, жаңағы билікпен әлі де кеш емес, мынау халық көшеге шығып кетсе не істейміз, игере алмай қаламыз ғой халықты. Соны сол үшін жаңағы билікпен анау конструктивті түрде дейді келісе отырып сайлау заңдарын өзгерту, немесе жаңа сондай әңгімелер айтады, өзгерту. 30 жылда өзгермеген жаңағы заңдар, оның үстіне қайта бұзылып отырған заңдар, сіздер осы жолы өзгерте аламын деп ойлайсыздар ма? Сонда сол ағалардың жастары қазір 70-тен асып кеткен. Сол 93 жылы конституциядан ауысып 95 жылына алғанда мысалы конституциядан өздерін ыңғайлап жасады да Назарбаев. Сол кезде неге мүмкіндік болды ғой? Енді неге қазір сіздер белсеніп отырсыздар? Мына көшеге шығайын деп отқан, байкот жариялап наразылық көрсетейін деп отқан халықты сіздер тағы да бір басқа арнаға алып кетейін деп отырсыздар сіздер. Сөйлесейік, мына конструктив қандай эволюция жолы болуы мүмкін? 30 жылда болмаған эволюция мынау қазір осы бір аптаға қандай эволюция болады деп ойлап отырсыздар ма? Эволюция шегіне жеткен, 30 жылда көрсетіліп болмаған эволюция енді мынау Назарбаевтың жасы 80-ге келіп жатыр, ол эволюция емес, ол кері кетеді енді. Ол жас болса екен мейлі, жасы 50-де немесе сондай да, ол 80-ге келгенде қандай эволюция болады? Оның сознаниесінде де эволюция болмайды, оның ой өрісінде де алжиды ол уже. Алжиды, алжығаннан емес па? Қазір Қытай менің туысқаным, Қытайдың жаңағындай бақыты бізге бәрінен де қымбат, біз Қытай халқын бақытты қыламыз деп, соның бәрі алжығанның сатқындықтың белгісі емес па? Ондай адамнан қандай сіздер эволюция жолымен, сонда сіздер эволюцияңыз Назарбаевтың режимінің эволюциясын созу арқылы тағы да 4-5 жылға ысырайын деп отырсыздар ма? Қазір ешқандай билікпен ешқандай да компромисске келудің керегі емес, керегі де жоқ. Ол уже келетін жеріне келді, тірелетін жеріне тірелді. Уже қарап отырсаңдар, қандай компромисске келу мүмкін? Бұл 30 жылда халықпен е санаспаған, е ешкіммен санаспаған, өзің білемін, білемсің, мына мемлекеттің өздері жекешелендіріп алғандай бүкіл мемлекетті 30 жыл бойы істеген адамдардан қандай сіздер жақсылық күтесіздер? Жақсылық күтпеңіздер, үміттеріңізді үзіңіздер. Бізге қазір ең керегі мысалы байкот, байкот наразылығын көрсету арқылы біз өз бостандығымызды және Назарбаевтың қолынан, қанды тырнағынан, қолынан тәуелсіздігімізді, бостандығымызды аламыз. Міне нағыз бостандық жолы осы байкот бізге керегі. 2-3 жылдықты қою керек. Өте қуы кестер. Мен кейбір ағаларыма сенетін едім. Анандай байкот деп айтып жүргенде сүйсіндім сіздерге. Шынында бұл кісілер елдің жағдайын, халықтың адам екен. А сіздер екі сөйлеп учаске адамдарда бұл бюллетенді алыпсыз, пастеризацияда. Не екі ойын ол? Сіздер не суға түсейін деп тұрып қолдарыңызды малып кетесіздер ма? Сонда қалай, қандай ол? Суға түсесіз ба? Конкретін суға түсу керек. Түспейсіз ба? Сразу айту керек түспейтінін. Суын. Мысалы көп адамдар жаңағы тағы да айтып жатыр, шулап жатыр қазір желі, қарап отырсаңыздар. Байкот еш нәрсе бермейді, анализдерді көріп жатырмыз, статистиканы көріп жатырмыз дейді барлық елдерді. Байкот ешқандай ешқандай нәтиже бермеген дейді, өтірік сенбеңіздер. Бұлардың бәрі антинародный агитация дейді. Мынау халықтың үнін жанесін өшіру дейді. Оның бәріне сенбеңіздер. Қараңыздар, осы байкоттың арқасында, байкот деген ол көшеге шығу, наразылық көрсету деген. Просто ол қысқартылған түрде байкот деп аталады. Көрдіңіз, мысалы айтайықшы, мына мысалы осы байкот арқылы қандай елдер нәтижеге жетті? Мысалы жаңағы сайрайтындар, байкот ешнәрсе бермейтін сайрағыштардың сөзін теріске шығаруға болады. Алжир елі, Армения, Грузия, Украинаны қараңыздаршы қазір. Солар осы байкот наразылық арқылы көп жетістіктерге жетті, бостандығын алды. Мынау
жемқорлардан, диктаторлардан, жаңағы, осылардан өздерін несін, бостандығын алды. Осы алып келді. Неге осындай нелерді көрмейді, жаңағы нәтиже бермеген. Бергенде қандай 100% нәтиже береді. Сенбеңіздер ондай сөздерге. Ешқандай жаңағы компромисс, жаңағы мүмкін даже жаңағы халықты адастырып, жаңағы көп адамдар осындай жолдар істеп жатыр. Мысалы, бостандық наразылық жаңағы біз бейбіт митингісіне шақырып жатырмыз. Бейбіт митингіден халық не үшін қорқады? Халықта қару да жоқ қой. Халық тек бейбіт түрде шығады. Біздің қазақ халқы еш уақытта агрессивный болмаған, ондай қатыгез емес, ондай қаны да жоқ. Сіздер қазіргі соңғы осы халықты санаспай, құқығын аяққа таптап, ашу ұзасын келдірдіңіздер. Қазір халықта бірақ жол қап тұр. Тек көшеге шығып, бай көтеріп, наразылық білдіру. Мысалы. Осыны, осыған сіздер өздеріңіз әкелдіңіздер. Кезінде айтылған жоқ емес, айтылды талай. Халықпен санасу керек, қанша ағаларымыз айтты, қанша демократтар айтты, елдің, олар ең соңында үндемей қойды, шаршады. Сіздер тыңдадыңыздар ма? Аяғын неге апаратында сіздерге ескертті, тыңдаған жоқсыздар. А енді не жанталасу қазіргі? Халықтан несін қорқасыздар, қарапайым халықтан? Шығат, наразылығын білдіреді, барып, бір нәрсені қиратайын деп жатқан жоқ еш нәрсені олар. Еш нәрсені білдірейін деп жатқан жоқ. Қарасаңыздар, осы бір жылдан аса уақыттан бері, 2 жылға жуық деп айтсақ та болады, қанша акциялар, митингілер болады. Сол митингіге шыққан халықтар, халық бір нәрсені бүлдірді, бір нәрсені сындырды, біреуді осындай жасты істеді ма? Істеген жоқ. Керісінше, осындай тәртіпті халыққа біздің билік ескерткіш қою керек. Ескерткіш қою керек. Сіздер өздеріңіздің қорқақтығыңызбен, үрейлеріңізбен ананы ойлап тауып, мынаны ойлап тауып, жаңа президент аппаратында отырғанда мынау Тажин, Карин дегендер, небір күйтірқі тірліктерді ойлап тауып, мына жаққа бұрып, мына жаққа бұрып, шаршады халық, бізде шаршадық, бәріміз шаршадық. Керек десеңіз, ондайдың уже қазір небір сіздердің қай қадамға баратындарыңызды, уже немен посттарыңыз, қандай оймен жазған кез келген адам уже мәтінін түсініп қойып жатыр қазір. Мысалы, біз байкотқа 9-10-дар шығар, мысалы емес, шақырып жатырмыз. Ол енді реальны болатын нәрсе, шындық нәрсе. Сол кезде 12-ке шақырып жатырмыз бүкіл Қазақстанның халқын бейбіт митингіге. Сол кезде мен айтамын сіздерге, ескерткім келеді, аяқтарыңызға жайлы аяқ киім киіңіздер, өйткені сіздер ұзақ боласыздар, даже мүмкін қонып та қаласыздар. Өйткені мына отан үшін бейбітшілік алу жолы оңай емес. Табандылық керек, төзімділік керек. Біз енді 30 жыл бойы төзімді боп келген халық, неужели бір 2 күн шыдай алмаймыз? 30 жыл езгіні көрген халық, Назарбаевтың небір сұмдықтарын көрген 2 күн түк емес біз үшін. Түк те емес. Сол үшін жаңағындай өздеріңіз ішетін суларыңызды, жаңағындай сухой паек, мысалы, кептірілген жеміс жидектер, түрлі дәндер алып шығуға болады. Ол жерде мүмкін жаңағындай жаңа плеттер салып алуға, жаңа рюкзактарыңызды артылып отыруға, отыратын жағдай жасауларыңызда мүмкін жиналмалы жаңағы стульчиктер болады, шағын ғана, ондай да алуларыңызға болады. Енді ойластырыңыздар өздеріңізде. Сіздер үйден шыққаннан кейін Назарбаевтың режимінде шығып, үйлеріңізде қайтасыздар, бостандық алып қайтасыздар жеңіспен. Міне, осы сезіммен шығуларыңыздар, сіздер мынау диктаторлық режимнің кезіне наразылыққа шығып, бостандық алып үйлеріңізге жеңіспен қайтасыздар. Оңай емес, сол үшін шыдамдылық керек. Жаңағы өздеріңіз жағдайларыңызды, өздеріңіз ойластырып шыққандарыңыз дұрыс оны. Сондай-ақ белгілі бір масса жиналады, әр нені менің парақшамда жүр және ДВК жаңағы нелерінде де айтылып жатыр, прямой эфирлерде біздің қай жерде жиналған кезде өз белгілі болады. Өз белгілі бір масса жиналған кезде жиналмай сол пәленбай жаңа көптеген мың адамдар жиналған кезге дейін біз сол жерде кетпей тұруымыз керек.
ешқандай шашырап кету, жан жаққа кетіп қалу, өз-өзімізбен топ-топ, группа-групп, әр жерге шашылуға сіздер шашылсаңыздар, мынау жан жақта тұрған полицияларға мүмкіндік жасайсыздар сіздерді біртіндеп алып кетуге. Сондықтан біріккен түрде, бірге ұйымдасқан түрде бір жерде боласыздар. Сондай ақ жаңағы жан жақтан келген жаңа полиция міндетті түрде болады. Әскерлер де мүмкін болуы мүмкін өзіміздің жаңағы. Олармен тек жылы шырай көрсетіп, ешқандай агрессия керек жоқ. Оларда халықтың арасынан шыққан адам, ешқандай жаңағы сатқынсың, сен ондайсың деп, ондай сөздерді айтпаңыздар ешқандай да. Оларда құрбаны осы. Мынау Назарбаев билігінің құрбаны амалдың жоғынан жүрген адамдар, оларға да көп тек мәдениетті түрде сөйлетіп сондай мәміледе болу керек. Мысалы, тағы да бір айтып кететін болсам, мынау биліктің мынау жанталасқаны соншалықты қазір мынау ең соңғы ресурстарын жіберіп жатыр мынау халыққа. Халық сыйлайды деген, мысалға айтпесем, Той Тоқтар Әубәкіровті алып шықты, Ринат Зайтовты алып шықты, Тоқтар жаңағы кім Мұхтар Шахановтардың алып сайлау учаскесіне бардыр, сайлауға барыңдар деген. Көрдіңіз ба, бұл нені білдіреді? Бұл бұрын бұл кісілер үндемей жатты, бұлардың уже биліктің уже жанталасатқан деген сөзі. Көрдіңіз ба, мынау үлкен-үлкен тұлғаларды нелерді алып шығуы, бұл уже шынында биліктің уже тренді деген несі уже қатты үркуде, қорқуда. Қорқсын, үрксін, 30 жыл бойы уақыт болды, халықтың айтқанын тыңдамады, енді халықтан қорқсын. Қазір халық биліктен қорқпайды да. Қорқа-қорқа батыр болды деді ғой, дұрыс негізі. Өздерінен көрсін, қазір енді ешнәрседен халық тайнайын деп отқан жоқ. Сіздер енді белгілі болды, қарапайым халықтың тағдырын шеше алмайсыздар, қолдарыңыздан келмейді да ол. Енді сіздер жұмыс істей алмайсыздар да, экономиканы көтер алмайсыздар да, сіздерге ол бас жетпейді да, қандай жолмен жүру екен білмейсіздер де сіздер. Тек сіздердің қолдарыңыздан 30 жыл бойы қирату, бүлдіру, жаңағыдай азғындату сондай келді. Біз ондайға шыдамаймыз. Адамзат негізі, адам өзі ол баста туылғанда әсемдікке, оқуға, білімге ұмтылатын нәрсе, біз сондай емес, біз адамзат. А бізге когда бізді сондай жаман нәрселерге үйреткенде адам жиіркенеді, уже бір жыл жиіркенесің, онда оның бәрін көргеннен кейін адам ең соңғы нәрсеге барады. Біздің қазір сіздер соған итермелеп алып келдіңіздер. Бұдан әрі қарай егер шыдап налатын болатын мүмкіндік жаңағы шыдайтын болса, біз адамдық қалпына кетеміз. Біз азғындаймыз уже, біз ондайға көнбейміз, сол үшін халықтың қазір наразы болып отырған сөз. Адам сияқты өмір сүру керек адам, мал сияқты емес, адам адам сияқты өмір сүру керек. Ешкімнің құлы болмау керек, ешкімнің айтқанымен жүрмеу керек, ол өзінің айтатын ойы болу керек. Не айтса да ол өзінің ойы болу керек. Біз сен көшеге шықпа, сен митингіге шықпа деп ешкім тыйым салуға хақысы жоқ. Керек десеңіз Қазақстан Республикасының конституциясында да ол пункттер бар. Митингке шығып, наразылық акцияларына шығуға рұқсат алмай өз кезі келген уақытта шыға беруге біздің халықтың құқығы бар. Оны көріп кетер кезінде мен адамдар түсінбеймін. Митингке шығу үшін рұқсат жаңағыдай хаттар әкімдерге жазып отырады. Не деген ақымақтық? Билік қай уақытта өзін құлату немесе өзіне зиян келтіру үшін митингке шықшы деп рұқсат береді, бермейді еш уақытта ол. Өзінің пайдасына болатын болса, ол митинг жаңағы бессмертный полк сияқты или сондай бір саяси өздерінің несіне байланысты болса, ол еш уақытта рұқсат етілмейді. Мынандай халықтың наразылығына бермейді, сұраудың да керегі жоқ. 30 жыл бойы сұрай, біз шаршадық. Халық шаршады. Мысалы, қазір бізге осы 9-10 қандай мүмкіндіктер береді? Мысалы, осы көшеге байкотқа шығуға. Қараңыздаршы, бізге осы мүмкіндік береді екен мынандай.
мынау сайлауға байланысты бүкіл әр түрлі елдерден, Европа елдерінен және де басқа елдерден мына сайлауды бақылауға Еуроодақ депутаттары және басқа да бақылаушылар келеді, түрлі елдерден журналистер келеді. Әсіресе мынау Америкадан көп журналистер келеді екен. Тамаша емес па? Ал енді осындай жан-жақтан бақылаушылар әр елден мыңдаған жаңа елшіліктерден адамдар келіп жатқанда бізге қалай билік бізді халыққа ешқандай жаңағыдай қолын қайырып алып кету ондай істей алмайды, істеу де мүмкін емес. Кейбіреулер айтып жатыр, әскер кіргізіп жатыр екен, Ресейдің жаңа Қазақстанның әкеп қойыпты, сенбеңіздер, оның бәрі фейковый, қазақ мынау халыққа үрей тудыру үшін әдейі ойлап тауып жатыр, уткаларды жіберіп жатыр. Бір елдің ішіне тәуелсіз, бір ел ешқандай әскерін кіргізе алмайды. Ешқандай ел. Ол мүмкін емес. Сондықтан ешқандай ондай неге сенбеңіздер, сіздерге шықпасын деп үрей, қорқыныш ұялату мақсатында істеліп отқан түрлі ол жаңағы тәсілдер. Енді осы мүмкіндіктерді қарасаңыз, 30 жыл бойы мынау Назарбаев заңсыз басқарып келді де, заңсыз дейтін себебім ол мынау ксро-ның президенті Назарбаев. Иә, мынау соның президенті, ол біздің қазақстандық емес, ол тарқап кеткеннен кейін ссср ол бірден отыра салды мынау Қазақстан республикасының президенттігіне. Оның өзінде де әл конституция ешнәрсе қабылданбаған кез, соның өзінде де 15 күндей отырды. Соның өзінде одан кейін сайлаусыз тағы отырды. 16-шы күні жаңағы бізде сайлау. Міне соның өзінде баламасыз ол жалғыз өзі. Қарап отырсаңыз, қаяқтан заңдылық болады? Бұл жерде оның бәрі істеп отырғаны заңсыз президент. 30 жыл бойы заңсыз сайланды. 30 жыл бойы жаңағы Назарбаевтың заңсыз жаңағы іс-әрекеттерге барды. Барлығы заңсыз. А енді мына қазір қарасаңыз, Тоқаев та заңсыз отыр. Ал енді мына сайлаудың өзі де заңсыз. Енді қарап отырсаңыз, бұл тамаша мүмкіндігі сол, бұның ерекшелігі. Қазір Назарбаевтың қатысуынсыз сайлау болып жатыр ғой қазір бізде. Ерекшелік. Ол болса да президент болмағаннан кейін әлемдер, басқа елдер алдында мысалы өзінің әлемдік иммунитетінен айырылды. Оған ешқандай президенттік бір артықшылық, привилегия жоқ ода қазір. Ондай. Ода жоқ. Ал енді қарап отырсаңыз, Тоқаевтың өзі де президент емес қазір. Сонда біздің еліміз қазір осы аралықта егесіз тұр. Міне осы кезде біздің әрекет жасап жатқанымыз осы. Ешкім президент те емес, Назарбаев та егесі емес қазір біздің мемлекеттің. Ешкім емес бұлар. Бұлар ешкім емес. Сондықтан 9-10 массовый жалпы қазақстандық байкот жариялап, бостандық алу үшін митингіге шығамыз. Осы сәтті біз бәріміз пайдалануымыз керек. Осы сәтті тамаша пайдалануымыз керек, өзіміздің пайдамызға қарай пайдалануымыз керек. Өйткені бұл біз жағына шешілетін мыңнан бір келетін мүмкіндік, бұндай мүмкіндік туа бермейді бұдан кейін. Бізге өзі сәтін салып тұр. Білесіздер, өзі қазір жаздың күні, ауа райы қыс емес, ешқандай аяз жоқ. Енді өзі барлық жағынан сәтін салып тұр. Бостандық үшін бізге Құдайдың өзі жақсы көргені соншалықты барлық жағынан мүмкіндік жасап тұр. Осы мүмкіндікті жіберетін болсақ, бізде бұндай мүмкіндік болмайды. Ары қарай Назарбаев өз монархиясын құрады, супер хандығын құрады, дариғаны отырғызады. Болды, осы бұдан да күніміз нашарлайды. Демократия бір жола үні өшет. Жаңағы ол жаңаға сайлаудан кейін баға теңге қайтадан құнсыздану басталады, баға өскенін үстіне өсет, халықтың жағдайы болмайды. Ол өзіне айтып атқан жоқ па, өзінің ең сүйікті сөзі, өз күніңді өзің көр дейді. Сөздерді айтып отыратын болды, өз күніңді өзің көр, сен мен үшін туылған жоқсың деп талай да айтып жүр ол кісі. Ал өз күніңді өзің көр дейді. Біз сол үшін өз күнімізді өзіміз көру үшін мына режимді өзгертіп, біз именно өз күнімізді өзіміз көріп, бостандық наразылық акциясына шығуымыз керек. Біз өз күнімізді өзіміз көру үшін. Біз Назарбаевсыз да күн көре аламыз. Назарбаевсыз қайта біздің эволюция жоғары қалай көтеріліп өспесек, біз төмен кетпейміз. Егер осы митингіден кейін жеңіске жететін болсақ, митингіде, осы бостандық митингісінде.
Ал Назарбаевтың несі ол эволюция деп айта береді, бізде кері кету. 30 жыл бізде кері кету. Эволюция жоқ, деградация дейді Назарбаевтың. Іріп шіру дейді оны. Бұның методының бәрі сондай. Қай саланы алсаңыз да, білім саласы айта бермей қояйын барлығын. Өздеріңізді біліп отырсыздар. Бір көгерген сала жоқ. Бізде ең гүлденген, өрген деген сала жемқорлық екен. Жемқорлық қана өрген деген жаңағы жалғандық, өтірік айту өрген деген әлемде бірінші орын алған екеміз. Қалған жақта бізде нөл. Енді жаңағы көпсі маған жекемеде көп шығады, сендер тым нағып кетсіндер, мүмкін билікпен жаңағы конструктивді неде шығасындар, әлде келісуге болады. Мен тағы да айтайын сіздерге, келісу бұл билікпен мүмкін емес, компромиске келуге мүмкін емес. Мен жауабым сіздерге ағалар осы, мені тыңдап отқан шығарсыздар, мен білем сіздерді сыйлайым, келу мүмкін емес, компромиске келу мүмкін емес. Біздің мақсатымыз байкот. Мысалы, мен осы Украинада тұрып жатқаныма да бір жылдан асып кетіпті. Сонда көп кісілермен сөйлесем, мына кварталдағы әжелермен, жастары 80-ден асып кеткен көпсінің 80-дерде. Сол кісілер айтады, сіздерде қалай болды осы майдан деп сұраймын ғой. Қалай басталды? Бізде де сен сондай болды деп. Біздің жағдайымыз, кәдімгі қазіргі Қазақстанның жағдайы, бандитский жа режим болған бұларда да. Сондай жемқорлық қатты өріс алған, енді шегіне жеткен, сонда бұлар майданға шыққан білесіздер ғой, 2 миллионға жуық халық шықты бұларда. Сонда апталап, қыстың күні аязда апталап жатты. Сол кезде айтады, біз дейді үйіміздегі балаларымызды дейді, балалар болғанда дейді, балаларымыздың өзі де 65-ке кеп қаған дейді, алды дейді. А қалғаны жоқ, жастау ғой дейді, біз үйімізде жатқызбай қудық дейді. Нағып жатсың, отаның қауіп қатерде тұрғанда сен үйде неге жыл үйде өтсе, сен жаның артып біз өзіміз қуып шықтық дейді сол балаларды. Көрдіңіздер ма? Мына біз солардан кембіз ба? Сонда дейді, біз соларды жаңағы келіндерімізді, жас қыздарымызға дейін жібердік деп айтып жатыр көбісі, жаңағы кәмелет жасына толғандарды. Біз содан дейді, жаңа кемпірлер дейді, бүкіл жаңағы Украинаның райондардан келген қаласы бар, деревнялардан келді. Сол майданда жатқан майдан жасаушыларға ыстық чай, кофе, түрлі тағамдар тасумен болдық дейді. Көрдіңіздер ма, бұларда сол бостандық ауылға бұлардың да үлес қосқан. Мен де айтар едім, ертең әр қалаларда үлкен жаңағы баррикада болуы мүмкін. Баррикада болып жатады әлі қалып. Ол да жағдайдан болып кету мүмкін. Баррикада жағы. Сол кезде, сол жерде, мысалы, үлкен кварталдарда апалар, әпкелер, ағалар жаңағы сіздер сол суын апарып беріп тұрыңыздар. Жаңағы чай немесе кофе, әртүрлі жейтін жеңіл-желпі тамақтарын жеткізіп кендеріңіздің өзі сіздер тәуелсіздік алуға үлес қосқанмен бірдей. Ал қазір мына билікті өзгерткісі келмей қанша адамдар халықты адастырыватыр, е? Қанша мен деген журналистер шығыватыр, байкот ешнәрсе бермейді жаңағындай, одан да сайлауға барайық дейді. Біз сайлауға баратын болсақ не болатынын білесіздер ма? Мен бірақ мысал келтіріп кетейін сіздерге. Қай елдің мейлі дамымаған ел емес, мәселе одай емес, да? Өз елінің, халқының, ертеңгі жағдайын, халқының жаңағы денсаулығын ойлайтын ел, қай ел маған көрсетіп беріңіздерші, өздерін тамақ өнеркәсібін Қытайдың қолына ұстатып қоятын. Қараңыздаршы, біздің арал тұз Қытайға өтті. Күнде тұз пайдаламыз ба? Пайдаламыз. Мынау оны лейтін элеваторлар Қытайға қойып өтті. Онымыз қазір Қытайдың элеваторынан өтті. Оның арасына не қосып жатқанын білмейміз.
Ал енді не болды? Достан екі күн Батыс Қазақстан облысының әкімі, мынау Батыс Қазақстан облысының су қоймасына апарып Қытайларды көрсетіп жүр. Демек, біздің су қоймалар, су арналары Қытайдың қолына өтеді деген сөз. Ал енді су өтті дегенде құрамына не болады? Ар жағын біле беріңіздер, онсыз да геноцид жалғасып жатыр, өзіміз аз халықпыз. 18 миллион, 18 миллион өспейді. Керісінше өлім көп, геноцид жүріп жатыр. Ал енді мына су өнеркәсіп өткеннен кейін жағдайларымызды айтпай ақ қойыңыздар. Үндемей остановкада отырып, үйде отырып, үндемей кете беретін жағдайлар көп болады. Өткен суға да қоса, дәл мынау Қытай біздің жерімізді қысқына қазір көстігі отырған. Бұл сатқындардың ісі, сақай жа, мемлекеттің өзінің қышында халықтың жағдайын ойлайтын. Тамақ өнеркәсін, суын, ұнын, тұзын бермейді. Біз тағы қандай нәрсен беріп жатқан білмейміз. Біздің білетініміз факт бойынша осы. Ал енді бір сұрақ қойыпты, маған осы сұрақ өте көп түсет, жетістіру жаңды. Сіздер, бұлар айтады, байкотта еш нәрсе шықпайды, неге түсінбейсіздер дейді бізге. Байкоттан неге еш нәрсе шықпайды? Байкоттан емес пе, мына Армения, Грузия, Украина наразылыққа шығып, өзін тәуелсіздігін. Неге осы сөзді сіздер де бізге қоя бересіздер? Демек, сіздер мына режимнің, Назарбаевтың диктаторлық жаңағындай режимнің өмірін ұзартқыларыңыз келеді ғой. Осы сөзден ақ кімнің кім екенін білуге болады. Кім байкотқа қарсы, демек режим. Кім жаңағы шынында байкотқа қарсы? Сайлауыңызға бара беріңіз, бірақ неге сіз байкотқа қарсысыз? Сіз бара беріңіз, өзіңіз білесіз. Бірақ байкотқа қарсылық жағады әртүрлі мысалдар кетіріп айтылу, ешқандай нәтиже бермей, нәтиже бергеннен кейін бар. Байкот жариялап отыр ДВК. Нәтиже бүкіл әлемнің несі зерттелгеннен кейін бар, осы байкот жариялап отыр. Мен мына жерден онша сіздерді көрмей отырмын. Мен шынымды айтсам, көп сіздердің уақыттарыңызды алмайын. Бүгін осы қысқаша эфирге шықтым. Егер осы эфирді байқайын, тағы да егер сұрақтар болса, тағы теріп жазып аламын да, ертең шығатын эфирде жауап беремін. Осымен мен сіздермен қоштасам, келесі эфирге дейін. Қош сау болыңыздар.